Йо, сен әп әдемі қыз болады екенсің ғой, иә? Әппақ еще, иә? Бәрін Сен түсіндіреді. мені қара, мені қара. Ё-моё, сен қыз болсаң ше, бетпақ қатын болайын деп тұрсың ғой. Тұрыңдар былай, астарың жинаңдар, нағып отырсыңдар. Тұр. Е, как это мен бетпақ қатын боламын, е? Е, мен біле білсең, азанмен 5-те тұрып, үйді сыпырып, е, ата енемді сыйлап, күйеуіме сөз қайтармайтын нормальный қатын Е, боламын. жігіттер, әлі отырсыңдар ма, е? Сол программа бәле болды ғой. Бұл кешелі бері отырсыңдар осымен. Сенің жасың 25, сен жасың уже 1000-ға кетіп қалды. Бір бір бала тәрбиелеп отырсыңдар. Е, ұялсаңдаршы, шамалы. Жындысыңдар ма сендер, е? Мына мен ба? Снегурочка болады екен қазір. Бірақ мынау фото дұрыс емес. Ей, әп әдемі қыз боласың ғой, білесің ба? Мына фотоны көрейікші, мына фото. Жібер, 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 WhatsApp-пен жібер маған. Қатынға жіберейікші. Жібер. Қыздар, қыздар, қыздардың сұлуын ай, мөлдір, мөлдір көздердің тұнығын ай.